Қайырлы күн, достар. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Анаңды мекеге апарып қайт деген әке сөзі есте. Соңғы кезде анам қуанып жүр. Алланың нұрына шомылып келгендей, ерекше иман ұялаған жүзінде алдағы күнгі деген сенім бар. Мұсылмандық бес парыздың біреуі емес пе? О, дүниедегі әкемнің берген тапсырмасын тастай етіп, келер көктемге қалдырмай, анама Мекке көрсетіп келдім. Қағбан айналғанда әкем қалағандай, жаннан бір елі ұзамай, үнемі демеп жүрдім. Ол жақтан келгенде, жігіт кезімде бірге жүрген Қанағат пен Дәурен арсалаңдап, бірінші жетті. Сағыныпты басымыз қосылып, арқа жарқа болып қалдық. Достың алдындағы парыз дегенді де, ұмытпа, досқа адал бол деді емес пе әкем. Ежелгі достарыма ыңғай танытқаным сол екен, оларда жақындасып, салқын тартқан қарым-қатынасымыз дереу жақсарып жүре берген. Қазір бір-біріміз десек, шығарда жанымыз бөлек. Сол бір жас күніміздегідей. Бірақ әке тапсырмасының ең қиыны, үшіншісі болды. Сенмен қатар ана Өтелбайдың баласы үш әйелінің әр қайсысынан 3-4 баладан топырлатып жатыр ғой. Қызметтен қуатын баяғы Совет үкіметі жоқ, шариғат жолымен некеңді қидырда ала бер. Асырайтын өзің. 5 баланы баға алмасаң, неғып шалбар киіп жүрсің? Енді тұрсың мынау, тұқымды тұздай құртып дегені естен шығар емес. Ары ойланып, бері ойланып, іштен кемірген қасіретімді екі досыма ақтарып, ақыл сұрамақ болдым. Қаланың сыртындағы бір шайханаға апарып, солай да солай, мойныма әке аманатында арқалай келгем. Басқаларын орындадым, мынасы қиын болып тұр деп ағымнан жарылдым. Демдерін ішіне тарта, әңгімемді аяғына дейін тыңдаған екі досым біраз үнсіздік құшағында қалды. Алдымен тілмен жағына сүйінген Дәуренге тіл бітті. Сәке, неменеге сонша мүжіліп отырмыз. Қазақстанда бір еркекке 4 қыздан келеді. Ажырасып төркініне қайтып келгендерді қоссақ, осы отырысында 6 қатын аузына қарап отыр деп есепте деп серпіліп шыға келді. Оның кез келгенімен байланыспайды ғой, көңіл жарасу керек дегендей. Әзірге заңды әйелі бар, оны қайда жібереді? Деп жаратылысынан жуас, сөзге саран Қанағатқа тіл бітті. Өзімде соны ойлап басым қатып кетті. Ең қиыны, осы күнгі дейін пұшпағы қанамаса да, адал жар боп босағамды күзетіп, тілеуімді тілеп отырған Жансұлуды аяймын. Тіпті соның сыртынан осындай ой ойлап, мына жоспар құрып отырғаныма қатты қысылам деп, екі жолдасымның алдында ағымнан жарылып, ішімді бір босатып алдым. Сәке, ақыры сөз басталды ғой, шыныңды айтшы, балалы бола алмай жүрміз деп, ең болмаса бір рет доғдырға қаралдыңдар ма? Деді өте сақ Қанағат алғашқы жылдары болып қалар деп алаңсыздау жүрдік. 5 жылдан соң Жансұлу алдымен өзі қаралды. Бүйрегінде кінарат бар депті деген соң емделіп жүрді. Шынында мен доғдырға қаралмадым. Онда кінә әйеліңе шығар. Тағы шыныңды айтшы, доспыз ғой, саған жамандық ойламаймыз деп алды да, Дәурен көзі күлімдеп, бұлай басқа әйелдерге бармадың ба? Деп екі қолымен ебедейсіздеу қимыл жасады. Болды ғой. Деп мойындадым, еркек емес пе? Деп Қанағат едіреңдеп қалды. Еркек атаулының бәрі бірнеше әйелдің төсегіне баруға міндетті сияқты. Дәуреннен не бәлені күтсем де, мына үндемес Қанағаттан мынандайды күтпеп едім. Солардың бірі болмаса, біріне тұрақты барып жүрген соң, балалы болып қалдым дегені болмады ма? Деп Дәурен тықақтап қоймады. Бір екеуіне барғанымда кейін білдім, күйеулері бар боп шықты. Содан жоламай кеттім. Бір 30-дан асқан кәрі қыз болды, сонымен бір жылдай әуейі болғаны мұрас. Сол бір түсік болды деді басында. Шымудай ашыды. Содан өзімнен кінә жоғын білдім. Содан соған үйленейін деп тағы жүрдім. Тіпті сол кезде әйелімді де тастағым келген. Бірақ мінезі шапшып тұр екен. Қорықтым тағдырымды байлауға. Сен оны кейін көрдің бе? Одан бері неше жыл өтті. Деп Дәурен мені тергеуге кірісті. Ой, одан бері 7-8 жыл болған шығар. Содан соң байтал түгілі бас қайғы боп кетті ғой деп, достарымның алдында өте ыңғайсыз жағдайға қалғандай төмен қарап жауап бердім. Мені осы жағдайдан шықсыншы дегенде елпіп жүрген қара домалақ қыз ыстық тамағын алып жетіп келді. Қыз ыдыстарын жайғастырғанша үшеуіміз үнсіз қалдық. Бір-бірімізге сен ал, мен ал деп сыпайылық жасап қордақтан қарбыта асап-асап жіберіп, әңгімені ары қарай жалғастырдық. Сәрсен, сен сол кәрі қызыңды тап, сонда бір тұқым қалып қалған жоқ па екен деді. Дәурен, соған күнің қарап қалып па, тағы басқа біреумен байланыссаңшы деді Қанаға.
Мен мына сөзінен кейін ішімнен үндемес қанағатқа таңданып отырмын. Үндемегеннен үйдей пәле шығады деген шын екен ол. Сен шын етіңмен төсек жаңғыртқың келеме, жоқ бағыңды сырттан сынап көрмекшімісің. Бұл дәурен менің тағдырыма шындап алаңдаулы екенін көрсетті. Шын етпен. Әкемнің аманатын орындамай қалай жер басып жүрмекпін. Ана дүниеге барғанда тағы алдымнан шықса не деймін? Бір рет арнайы тапсырма беріп қайтарып жібергенде де түк бітірмеген неғылған еркексің. Десе қайтем. Ендеше алдымен Жансұлумен сөйлес. Сүп болғанда жасырма. Мен нағыз еркекпін деп түсіндірде, тоқал алам де. Сені де тастамаймын. Үлкен үй боп отырасың де. Тоқал топырлатып туа бастаса, менің тұқымым ғой, біреуін береміз деп сендір деп Дәурен тапсырма бере бастады. Қатындар байын біреуге өз еркімен беруші ма еді? Деп шыға келді қанағат. Өзі тумаса неге туатын әйелге жол бермейді? Біреулер бала тауып отырғандарды да тастап кетіп жатқан жоқ па? Оны далаға жібергелі жатқан жоқпыз деп Дәурен шаруаға кірісіп кетті. Содан үш жігіт ары ақылдасып, бері ақылдасып, мені бір қызбен, тіпті баласы бар болса да, жөн білетін келіншекпен таныстыратын болып шешімге келдік. Мен ішінен баяғы түсіп тастаған кәрі қызды тауып алайын деп ойладым. Арғы тесігіммен соны бір көргім келді. Баяғыда өзім талай іздеп келген ауруханаға ертесіне ақ жетіп келдім. Айсара осында медбике болатын. Бөлімшесінде ұмытпаппын, бір қыздан сұрап едім. Ол шетке есікке кіріп сұрап шықты да. Айсара Берденовна бұл мектепін алып еді. Есім шығып, қандай баласың? Деп айқайлап жібергенімді байқамай да қалдым. Қыз тіксініп өзінің баласында деді. Қатқылдау шыққан дауыстан есімді жинап, кешіріңіз. Жақсы, күте тұрайын дедім сасқалақтап. Оқасы жоқ. Мектеп жақын, қазір келіп қалады. Анда отыра тұрыңыз деп терезе алдындағы көк диванды нұсқады. Баласы? Баласы бар деп күбірлеген қалыппен сенделіп келіп диванға күмп беріп отыра кеттім. Баласы қанша жаста екен? Күйеуге шыққан болар. Әлде менен бе? Мектепке барып жүр дейді. Ұл ма екен, қыз ба екен? Деген ойлармен есеңгіреп отырғанымда бала жетектеген әйел алдымнан өтіп бара жатты. Есімді жинап соңдарынан қарап қалдым. Сырт тұлғасы толықтау келген келіншек былқ-сылқ басып ұзап бара жатты. Жанындағы арқасына сөмкесін асынып алған 7-8 жасар еркек бала томпаңда беріп барады. Бір қолымен анасынан, екінші қолына құлақшынын ұстаған. Атып тұрып екеуінің артынан ере жөнелдім. Бағанағы қыз кіріп шыққан шетке есікке аналы балалы екеуі еніп кетті. Жақындап келіп маңдайшадағы жазуға көз салдым. Аға Мейірбике Берденова Айсара деп тұр екен. Сол? Баяғы асау Айсара. Медбике еді. Ұзақ жыл істеп мәртебесі көтерілген. Ең таңданарлығы ұлы бар. Күйеуге тиді ма екен? Деген ой миымда зырылдайды. Мүмкін менің балам шығар деген үмітте жылт етті. Есік алдында не кірмей, не шегінбей тұрған. Кенет есік іштен ашылып маңдайыма сарт етті. Арғы жақтағы ақ желеңді әйел де, бергі жақтағы таңданыстан есі шыққан мен де шошып кеттік. Извините. Өзіңіз де. Есік алдынан былай тұрмайсыз ба деді ақ желеңді әйел мені кіналап. Әрине, Айсара. Ешқашан, ешкімге жеңсік бермейтін Айсара деп ойлап ауырсынған маңдайымды оң қолыммен басып тұрып дауысы таныс келіншекке қарады. Сәрсен. Деп әйел шаңғы етті мені бірден танып. Дереу қолымнан ішке тартты, басқа біреу байқап қалмады ма дегендей жартылай ашық есіктен дәлізге көз сала тұрып. Шарасыз ішке ендім. Көзім алдымен үстел басында қағаз жазып отырған балақайға түсті. Кекілі бар, домалақ бас. Бақырайған көз. Тәмпіш мұрын қара бала. Күйіп қойған көкем. Мен сенің тұқымыңмын. Деп тұр. О, тоба. Тартпасаң тумай қалғырдың сідігінің мықтысыншы. Балалары өзінен аумайды деп апам бір қайнысын мақтап отырушы еді. Келіншегі босанған сайын. Мына баланы көрсе не дер екен? Сарсен. Тоудкуда. Деді Айсара баяғы орысша зіркілдейтін мінезімен амандық жоқ, саулық жоқ. Қарсы алдымда дікілдеп тұр. Айсара амансың ба? Дедім енді оған назар аударып. Аман. Аман. Деді бір кездегі көңілдесінің аспаннан түскендей болғанын жақтырмай. Аман болсаң жақсы бопты. Көргеннен соңша шошығаның не? Ну так много лет прошло.
Өзің ғой бір кезде қуалап жіберген дедім өткенді есіне салып. Сенің әйелің болды деді Айсара қазақшалап. Ажырасам дедім. Тыңдамадың. Мына бала менің кішкентай кезіме ұқсайды екен деді Мәдия, өзі көкбет әйелді күйдіру үшін бірден. Какой мальчик. Он мой ребенок. Деп шірете түсті Айсара. Әңгіменің тереңдеп бара жатқаннан зәресі кеткен әйел есікті ішінен құлттай қойды. Айсара, сен неге айтпадың бала туғаныңды? Деп зәрлене қарадым. Бала қазақ тілін ұқпай ма? Бұлардың сөз таласымен жұмысы жоқ сурет салып отыра берді. Тычто, баланың көзінше дегенге көшті әйел. Маған ұқсап тұрмаса, сұрар едім байға тидің ба? Деп. Тисең де, мына бала менікі. Деп енді мен күшке міндім. Теперь ты хочешь моего сына. Дегенде Айсараның көзі тіптен ежірейіп кетті. Одан ығар мен бе, Айсара. Ақылға кел, мынау менің балам. Деп балаға қарай сұқ саусағыммен көрсетіп езіп, даусымды қатайттым. Сол кезде балада маған назар аударып, бояу қарындашын тістеген күйі қарап қалды. Сен не, бала көзінше? Ван отсюда. Забудь меня и ребенка. Деп айқайлап жіберіп, есіктің кілтін бұрап, есікті ашты. Жұмыс орнында шу шығармайын деп, Айсара, айналайын, аман бол. Тағы келем. Ұлым, сенде аман бол. Деп шыға бердім. Артыма бұрылып тағы қарап едім, Айсара сазарған қалпы есіктің тұтқасынан ұстап қатып қалыпты. Айсара мен сол жүздесуден кейін менен ескетті. Ұйқыда қашты. Жұмыста қағаз қарайын десем де, мейім істемейді. Құлағымнан Айсараның шаңқылдаған орысша қазақша аралас үні көз алдымнан бақырайған, тәмпіш мұрын қара бала кетпейді. Көшеде балалы адам көрсем менің баламды жетектеп барама деп ере жөнелгім келеді. Енді Айсараның қызмет орнына бар береке таппасымды білдім де, ол жұмыстан шығатын сәтін аңдып, аурухананың алдын үш күн күзеттім. Жұмыс уақыты бітіп, бәрі шығып барады, ол жоқ. Әлде ауырып, әлде жұмыстан сұранып бір жаққа кетті ме деп, білмекке төртінші күні ішке кірдім. Баяғы бөлімшеге көтерілдім. Кабинетінің алдына бардым. Есігінен қызметкерлер кіріп шығып жатты. Алыстау тұрып ашылған есікке көз салдым. Ұлымның анасы ақ желеңмен ары бері жүр. Осында екенін білген соң, жүрегім орнына түсіп көзіне көрінбеуге тырысып, сыртқа шығып күттім. Бәрі қайтты, Айсара шықпады үлкен есіктен. Түсінбедім не болғанын. Содан күзетшіден сұрадым. Ол, біздің біраз қызметкерлер жертөлеге көліктерін қойып келетте, содан шығып кетеді деп түсіндірді. Ертесі жертөлені аңдуға кірістім. Өткендегідей түс ауа бере, кішкентай ақ машинеден түсіп, баласын жетектеп келе жатқан Айсараны көрдім. Бағаның артына жасырынып қарап тұрдым. Аналы балалы екеуі қосымша баспалдақпен ішке көтеріліп кетті. Яғни, көлікті өзі жүргізеді, баласын түстен кейін сабағынан алып келеді де, кабинетіне отырғызып қояды жұмыс аяғына дейін. Неге? Үйде қарайтын адам жоқ па балаға? Кілең ауру сырқаудың ортасында жүрген бала шаршайды ғой. Немесе тұмау сұмау жұқтырады дегендей деп, енді бұрынғыдан да мазамай ішкендей болды. Шіркін, перзент деген қандай, шыбын жаным шырқырап келер жолына ауық-ауық қарап, тағы кеш батқанша тұрдым жертөледе. Жапонның құйтақандай көлігінің жанына келіп, айнала қарап шықтым. Әйнегін қараңғыламаған екен, артқы орындықта футбол добы, кітаптар, сырт киімдер жатыр. Алдына, шешесінің жанына отыратын болғаны ғой. Жолаушы отыратын алдыңғы орындықтың тұтқасын сипадым, осы жерде қолының табы бар шығар дегендей. Баспалдақтан түскендер көліктерін оталдырып, шыға бастағанда жақын маңайдағы бағанға қайта жасырына қалдым. Айсара мен баласы көрінгенде сыртқа жүгіріп шығып, өз көлігіме міндім де жертөледен шыққан ақ машинаның соңынан ілестім. Айсара мен небір тәтті түндер өткізген үйдің ауласына келіп тоқтадым. Аналы балалы екеуіне байқатпай еріп подъездіне келдім. Олар кіре бергенде темір есікті сыртынан ұстап қалдым. Әйтпесе қатталған есікті кім келіп ашқанша далада қалар едім. Бала соңында еді, есіктің жартылай ашық қалғанына мән бермей ішке жүгіре жөнелді. Олар пәтерлеріне еніп кеткенде таныс пәтердің алдына келіп тұрдым. Түймешені басуға жүрегім дауаламады. Жұмыстан шаршап келді ғой, есін жиып алсыншы деп тапжылмадым. Сыртқа шығып Айсараға гүл, балаға ойыншық алып келсем бе екен деп те толғандым.
Осы менікі не, жетіп келдім. Кім біледі күйеуі бар шығар, іште басқа жақын адамдар отырған шығар деп ойлап тартынып та қоямын. Құлағымды мұздай есікке төсептің тыңдадым. Өзіме таныс баяға темір есік түке естірпей, мыңқиып тұр сыр бермей. Бір кезде осы есікті шалқайда ашып Айсара мені қуып шығып еді. Вон. Вон деп. Тағы орыстың біраз боғауызын қосып. Мұнда тексіз болар ма? Көрмегенім осы болсын. Деп ана баспалдақпен безіп кеткемін. Қазақта баспаймын деген жерін үш басат деген бар. Сол боп тұр. Мына түрімен балам үшін әлі мың басатын шығармын. Төменнен баспалдақпен бозбала көтеріліп келеді. Мені көріп өзі амандасты. Сәлемін алған соң, одан біраз мағлұмат білгім келіп сөзге тарттым. Бауырым, сен осында тұрасың ба, деп сұрап алдым алдымен. Иә, аға. Осы алаңшада ма? Иә, мына пәтерде, деп үш есіктің ортасын нұсқады. Айсара әпкеңді танисың ба? Деп келіншектің атын айттым, жақын танысы болып көрінейін деп. Әрине, 10 жылдан асты көрші болғанымызға. Жанболат өз бауырым сияқты. Деді жігіт. Өзі ақ көңіл екен, онысы ұнады. Қазақы, бауырмал бала ғой, әйтпесе несі бар маған ашылып деп ойлап, ұлымның есімі Жанболат екенін білдім. Соны білгенімде, қуанғанымнан жүрегім елжіреп кетті. Есіктерін ашпай жатыр, күтіп тұрмын деп қойдым, ұялған тек тұрмас дегендей. Жүріңіз, бізге кіріп күтіңіз, деді қонақжай бозбала. Рахмет, бауырым. Олар қашан келуші еді үйлеріне? Деп сұрадым біле түскім келіп. Тәтем етсе сестра ғой, кеш келеді. Бірақ Жанболат үйде болушы еді деп шетке есікке қарап қоя. Екеуі ғана тұра ма? Иә, кейде тәтенің ата-анасы келіп жатып кетеді. Айсара тұрмысқа шықпаған екен ғой, дедім, жай әңгіме айтқандай, әйтпесе нақты білгім кеп бара. Мен білгелі жалғыз болатын. Осы бір ұлы бар. Сіз кім боласыз? Мен. Сыныптасы едім, дедім сасқалақтап, Айсарадан біраз үлкен екенім есіме шығып. Курстас деп айта алмаймын, себебі медучилищеде ол кезде ұлдар оқымайтын. Енді қайтейін. Тағы бірдеңе білдірмей тұрғанда жігітпен қоштасайын деп, бауырым, сен үйіме кірей бер, кеш боп қалды, Жанболдар келіп қалар дедім. Айсарадан гөрі аузына ұлымды алғаным өзіме қатты ұнады. Жақсы, аға. Тым кешігіп бара жатса, бізге кіріп күтерсіз, деді мейірбан бозбала. Шіркін, менің ұлымда осындай қайырымды болса ғой. Деп ойлап тұрдым. Айсара өзім үшін тудым, ол менің балам. Деп бет бақтырмады, ал оның менің балам екенін бірден сезді жүрегім. Бірақ екеуміздің ортақ баламыз. Деп айта алмадым ғой, неге батыл болмадым. Осы ойлардан көңілім тасып кетіп, есіктің қоңырауын бастым. Ар жақтан бұл кім деген бала дауысы естілді. Бер жақтан менің жүрегім тарсылдап аузыма тығылды. Көрші дедім, өзімді кім деп айтарымды білмей, әрі танымайтын кісіге есік ашпайма деп. Абырой болғанда есіктің кілті бұралып жатты. Темір есік шалғылай ашылғанда жарқ етіп жанымның бөлшегі көрінді. Здрасте. Вы кому? Деді балақай бөтен ағаны көріп үрейлене қалып. Жаник, тытам. Деп ар жақтан Айсара жетіп келді. Әдеттегідей айран көзі ежірейіп маған қадалды да, үндемеген қалып алдында тұрған баланың қолынан жетелеген күйі түпкірге бөлмеге апарып қамады. Ол келгенше әлі табалдырықта тұрдым. Неге келдің? Деді таза қазақша басы қақшаңдап. Осы Айсараның бір қызығы өз ауылда өскен, қазақ мектебін бітірген. Жұмыста көрсең бір ауыз ана тілінде сөйлемесе, үйде қазақша жер жебіріне жетеді. Қазірде сол кебінін киіп тұр. Енді менің еркектік мінезім ұстап, баланы көріп сенімен сөйлескелі келдім. Деп даусымды қатайта шығарып, өңімді бұзып қарадым көзіне. Бала менікі? Өзім өсірдім. Деп көгерді әйел. Ең болмаса асханана кіріп сөйлеселік адам құсап дедім де, сырт киімді есік артындағы киім ілгішке іле салып, етігімді торсылдатып босаға тастадым. Ілгері қарай еппін деген еркекке ештеңе істей алмаған Айсара соңынан еріп асханаға кірді де есігін тарта жапты. Ас үстелдің басына жайғасып, енді билікті өзім алғандай. Айсара, отыр. Дедім қарсыдағы орындықты нұсқап. Кешелі бері бұл қатынды қатты-қатты сөйлеп жеңбесем, сөз ұқпайды деп әзірленіп келген болатынмын.
Алдымда сары шашынды резеңке мен буа салған, желеңінің етегі шолтиған, тола бастаған сары әйел отыр. Бір кезде осыған сонша ынтық болғанмын. Айсара, 7 жылдан бері бір қалада тұрсақ та кездеспеп едік. Құдай айдап келіп қалдым. Не болды, түсіне кірдім бе? Дұрыс айтасың, түсіннен шошып оянғандай халде жүрмін. Жүрегім сені іздеп саған қарай тартты да тұрды соңғы аптада. Содан жұмысына бардым, әлі сонда шығар деп. Ауысып кетсе де бір хабар алам ғой деп. Бірден сені баламен көргенде есімнен танып қалуға шақ қалдым. Әрі ол бала менің әкемнен аумайды екен. Ал әкем маған балаңды тауып ал, өмірден өстіп тұқымсыз өтесің бе деп белгі берген болатын. Содан сенімен өткізген шақтарым есіме түсті. Қайтадан табысайын деп келсем, сен менің баламды жетектеп жүрсің деп, дауысымды жібітіп, жанарыммен еркелете қарадым келіншекке. Оған жіби қалатын айсарама. Сәрсен, сен неге сонша сенімдісің өз балам деп? Деді шаңқылдап. Екеумізді қатар отырғызып қарашы. Сенбесең дүңк жасатайық деп мен қоймаймын. Менің күйеуім бар деді келіншек енді өтірік айтып. Сенбеймін. Сенің долы мінезіне менен басқа ешкім төзбейді. Сенің ешкіммен төсектес болмағаныңа кепілмін. Немене, менің күнім саған ғана қарап қалпа. Деген әйел шын ашулана бастады. Енді сөз көбейсе айдап шығар деп Айсара, баламның аты Жанболат. Ол да түсіме кірген деп өтірік қосып жібердім. Әйел шынында таңданы, үндемей қалды. Кім айтуы мүмкін баланың атын шынында? Мені маңайында ешкімді танымайды. Өзінен сұрауға баланы көзінен таса еткен емес. Сазарып ойланып отыр. Жанболат қой. Дедім келіншекті тықсыра түсіп. Иә. Бірақ мен сенің түсіне сенбеймін. Сен ешкімге, еш құдіретке мойынсұнбайтын Айсара емеспісің. Жарайды. Бала болмайық, одан да келешекті ойлайық дедім ер азаматты көрсетіп. Ойлайтын түгі жоқ. Сенімен баланы бөліспеймін. Жөніңе бар. Деді әйел әлі де алған бетінен қайтпай. Сол кезде асхананың әйнек есігі ашылып, мама. Деді бала баяу үнмен бірдеңе сұрамаққа. Чо тебе? Деп әйел баж ете түскенде мен селкете түстім де, жүрегім шым етті. Көзіме өліп бір тірілгенде көрінген құлыншағымды, қоңыр қозымды, сонша зекегенін ай, менің көзімше. Шыдай алмай, ақырын сөйлесеңші, баланың зәресін ұшырдың ғой, деп қалдым. Өз балам. Қалай сөйлеуді өзім білем. Деген әйелмен сөз таластырып береке таппасымды ойлап, қалған әңгімені ертең келіп жалғастыруды шештім де, орнымнан тұрып, Айсара. Кеш болып қалды, сендердің уақыттарыңды алмайын. Жұмыстан шаршап келдің, қайырлы түн, жаным. Деп еңгі келіншектің бетінен сүйдім. Таңданарлығы әйел мен ойлағандай қарсыласпады. Шығып қалар ма екен, тағы бір көрсем ғой деп мойнымды қанша созғанмен, ұлым арғы бөлмеден көріне қоймады. Анасының жаңағы айғайынан шошып қалса керек. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде, осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецепттер, қолөнер бар. Осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған, өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған, болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.